Тобыл өңірінде Қостанай жылқысының республикалық бәйгесі өтті. Аламанға 70-тен астам арғымақ шықты. Ат жарысы 18 шақырымға дейін созылды. Жүлде қора 19 миллион теңге. Жарыстың межесі қазақтың қазанаты Қостанай жылқысының деңгейін көрсетіп беделін асқақтату. Дүлділдер дүбіріне өңір жүріктерінің бөлек Ресей, Ақмола, Қарағанды, Астана қаласынан келген арғымақтар қатысты. Бес қашықтық бойынша 70 жүйрік аламанға түсті. Биылғы жыл енді қарап отырсаңыздар, аттың саны да көп, сапасы да жақсарған жігіттер қыс бойы дайындалды. Енді сол бес бәйге болады ғой биыл. Сол бес бәйгеге 96 миллион ақша бөлінген. Қостанай жылқысының саны қазір 300-ге жетпейді. Оның тұқымын сақтап көбейту үшін арнайы заң жобасы әзірленді. Бұл жоба жуырда парламенттің төменгі палатасында мақұлданып, сенатқа жіберілді. Және мынау республикалық комиссияның шешімімен Қостанай жылқысын субсидия бөлуге 600 миллионға жуық ақша бөлінді, ол 5 жылға. Мінекей енді осыған мысалға Қостанай жылқысымен айналысып отқан ауыл шаруашылықтарының қожалықтарының адамдары сол субсидия алуға өздерінің мүмкіндіктері бар. Асыл тұқымды сәйгүліктер бұл жолы 1000-1800 метр ұшқыр бәйгеде бақсынады. Құнандар 5 шақырымға шапты. Аламан бәйге 18 шақырым. Біздің Қостанай жылқысы ешқай жылқыдан кем емес. Біз ұялмай жорыққа да жүгірте аламыз ол жылқыны. Ұялмай аламан бәйгеге де міне классикалық дистанцияларға да көріп отырсыздар. Ұшқырлықтарын көрсетіп отыр жылда алдықтарын. Бізде өте жетістіктеріміз өте үлкен. Құнан бәйге 5 километр, 5 километр шаптық. Қыстан бері дайындалып отырық. Сол екінші келдім, екінші орын алдым. Өзіме жақын аттар жақсы көрем. Бала кезден айналсам, сосын сол үшін ұнатам, өзім түсінет, тыңдайды. Аламан бәйге жүлдесі Қарағанды облысының жүйрігіне бұйырды. Екінші, үшінші болып Қостанай тұлпары келді. Көмбеден бірінші көрінген қылқұйрықтылар енді бесінші көшпенділер ойында жарысады. Заңғар Санай, Қайрат Елеусізов, Астана Таймс, Қостанай облысы.